Аха. Совет үкіметі құлағанда құрамында неше одақтас республика болды? Білмейсің бе? Онда карта бойынша айтып берейін. Балтық теңізін білесің ғой? Білесің бе? Айта беріңіз, айта Балтық беріңіз. теңізінің жағасында үшеуі бар. Латвия, Литва, Эстония. Батыста төртеуі бар. Украина, Белоруссия, орыстың өзі, Молдаван. Жетеу болды ма? Аха. Кавказда үшеуі бар. Армения, Грузия, Әзербайжан. 10. Орта Азияда Қазақстан бастаған бесеуі бар. 15. Сол 15 елдің ішінде жалғыз қазақ өз жерінде отырып, тарихын, салтын, тілін білмейтін, туған күн жасайтын далбаңбай алқашқа айналып кеткен. Бірде бір басқа республика ондай болған жоқ. Бірде бір басқа республика Жириновский, Солженицын деген сұмырай шыққан жоқ, бізден шықты. Бірде бір басқа өз жерінде отырып ана тілін білмейтін, және оған қысылмайтын сұмырай да бізден шықты. Кейбіреулері биліктің басында отыр. Міне солар балам, немерем биліктен айырып қалады деп қазақ тілін бақайдан қағып отқан солар. Аталарымыз деген іштен шыққан жау жаман дейді. Сонда өзімізге өзіміз сұрақ қойсақ, әлеппеле мына 15 елдің ішінде манағы тарихымыз, салтымыз, тіліміз неге осындай күйге тап болдық? Біз қайдан шықтық? Біз Сталиннің түрмесінен шықтық. Түрмеден басқалар шықты, біз түрменің ішінде карцерден шықтық. Карцер латынның сөзі, тікелей мағынасы қараңғы түнек деген. Тура аударғанда тозақ деген сөз. Біз сонда Сталиннің түрмесінің тозағынан шықпыз. Сталин халықтарды қайда жер аударды? Қазақстанға. Атом бомбасын қайда сынды? Қазақстанда. Қазақ халқының оңын соңын талдырып зиялы қауымды батыста интеллигент дейді латынша. Оның соңын түгел жоқ қылып жіберді. Яғни қазақ халқының бастан айырылды. Басы айырылған қазаққа 70 жыл бойы ойына келген істеді ғой. Соған көкірегін нан піскен мына коммунистер, мына өздерін оқытқан, әділ деп оқытқан жастардың тілегіне жауап берудің орнына олар қара күйіп жала жапсырды. Қандай жала? Наркоман алқаштар дейді жастарға. Қазақ халқына ұлтшыл дейді. Міне сондықтан қазақтың дастарханында арақ тұр ма, арақ тұр деген сөз кешегі құрбан болған жастардың рухын қорлау деген сөз. Соны бауырларымызға жеткізуіміз. Сосын ана тілін төрге шығаруымыз. Міне қазір біз бостандықтың көлеңкесінде тұрмыз, әлі шыққан жоқ. Қазақ тілі қарай төрге шығады, сонда біз бостандық деп айтуға болады. О, соған бәріміз атсалысуымыз керек. Оған қазақтың мүмкіндігі бар. Басшымыз мәңгі ел боламын деп дұрыс, жерімізде байлық жетеді, тіліміз өте бай, бірақ төрге шығара алмайды. Соған әр қазақ атсалысу керек. Азаматпын деген қазақ. Дұрыс, дұрыс айтасыз. Енді мына коммунистік партияның табиғаты қандай деген тұрсақ. Коммунистік партияда үш кемшілігі бар. Бірінші, Құдай жек көретін кешше. Екінші, не істесе де біріне бірін сілтеп жауап бермейтін, жауапсыз. Үшіншіден, өліп кетсе де қатесін мойындамайтын, тоң мойын топас. Сонда қара, кешше, жауапсыз, тоң мойын топас қорытынды шығарғанда Есуастар партиясы дейді бұны. Міне сондықтан біздер 70 жыл бойы кім биледі? Залым Сталин, нақұрыс Хрущев, наркоман Брежнев, далбаңбай Горбачев басқарды. Міне ақырында бытырап кетті. Міне көрдің. Сосын бұл партияның тағы бір несі, бұлар өтірікші, екі жүзді өтірікші ұры партия. Солар әлі, міне қара, өзінің өздері ұстап беріп отыр. 70 жыл бойы коммунист партиямыз, енді халық партиясымызды жамау жапсырып алып отыр. Әлі халықтан, қазақ халқынан кешірім сұрап, сотталуға тиісті коммунист партияның өкілі парламентке екі рет өтіп кетті. Ішінде далбаңдап қазақ жүр. Бұл нені білдіреді? Бұл қазақ халқының бір сырқатын көрсетіп тұр. Қандай сырқат? Сырқат, білесің бе? Рухани. Рухани сырқат дейсіз ба? Өзін өзі бағаламайтын. Міне қазақ орыс тілін, қазақ тілін қолына су құя алмайтын. Міне аударма қарадым. Үш мысал келтірейін саған. Өздерінің жауынгеріміз дейді, өздерінде әскер деген сөз жоқ. Солдат дейді, солдат немістікі. А бізде соны ауыстыратын үш сөз бар. Қандай? Әскер, сарбаз, жауынгер. Жоқ, оны қолданбайды, солдатты қолданады, және оны орыстікі. Сосын бізден Жириновский шықпай қайтеді. Өзіміз жағдай туғызып отырмыз ғой. Немесе мына жұмысшылар басқаратын, басқарып отыратын адамдардың отыратын жерін, бастықтардың отыратын жерін не дейді бұлар? Офис дей ма? Ол француз, кімдікі? Ағылшындікі. Контора дей ма? Латындікі. Канцелярия дей ма? Немістікі. Бюрократия дей ма? Француздікі. Сонда бұларда ел басқаратын салт жоқ. Бұны қаңғып жүрген ойнастан туған Сталин сияқты адамдар басқаруға болады деген сөз. Міне көрдің бе? Сосын, бізде бар қандай сөз? Кеңсе. Оны қолданбайды, манағы төрт сөзді қолданады, ол төртеу және орыстікі дейді. Сосын бізден жиырмамыз шықпай қайтеді. Не болмаса, керім ұстаз деп телевизорге сұхбатқа шақырады бір мұғалімді. Ол семьяда семья дейді. Семьяның үш сөзі бар ма қазақта? Қандай? Шаңырақ, отбасы, жанұя. Жоқ, ана семьяны қолданады. Сосын ана Жириновский сияқты сұмырай айтады. Бұл қазақ халқы мал ұқсап шағылысқан екен. Біздің семьяны алып адам болып отырмыз. Яғни біз өзімізді өзіміз бағаламаймыз. Сондай асыл тілді өзіміз қорлап отырмыз. Оны түсінбейді. Сол мұғалімнің беделі қайдан болады? Манағы керім деген мұғалім анады. Ана жүргізушіден сұрақ қоймайды. Ей, сен.